Елімізде тасқынға байланысты ахуал тұрақталып келеді. Бүгінге дейін 55 мың адам өз үйлеріне оралды. Осы аптада Атырау облысында су деңгейі шарықтау шегіне жетеді деп болжанып отыр. Бұл туралы үкімет отырысында айтылды. Премьер-министр Олжас Бектенов су тасқынан зардап шеккен өңірлерде бағалау және жобалау жұмыстарын күшейтуді тапсырып отыр. Бүгін үкімет отырысында еліміздегі су тасқыны жағдайы күн тәртібінен тыс қаралды. Себебі әлі еліміздің 8 өңірінде жергілікті ауқымдағы төтенше жағдай режимі сақталуда. Бүгінге дейін су басқан аймақтардан 119 мыңнан астам адам, оның ішінде 44 мың бала қауіпсіз жерге шығарылған. 55 мыңнан астам адам өз үйлеріне оралса, 58 мың тұрғын туыстарының үйінде. Уақытша орналастыру бекеттерінде шамамен 5 мың адам бар. Бүгінгі таңда 20600 отбасы 100 айлық есептік көрсеткіштің мөлшерінде бір жолғы төлем алды. Төленген қаражат жалпы сомасы 7,5 миллиард теңге болып отыр. 680 отбасы келтірілген материалдық шығын үшін 362 миллион теңге сомасында өтемақы да алды. Атырау облысында жаға бекіту жұмыстары әлі де қарқынды жүріп жатыр. Махамбет ауданындағы Талдыкөл және Сарайшық ауылдарына су тасқынынан қауіп бар. Көне қаланың орнын сақтап қалу үшін сарбаздар мен ауыл тұрғындары қосымша бөгет салуға жұмылдырылған. Су деңгейі соңғы тәулікте 14 сантиметрге көтеріліпті. Техника барлық жерлерге қапшықтарды қаптағанбыз, солардың үстіне енді солдаттардың күшімен ауылдың тұрғындары бар, сосын мекемелер бар, солармен топырақ төп тағы нығайтып жатырмыз істерін. Себебі судың жаңа қарқыны қатты. 200 сарбаз бар. Ал Атырау мұнай өңдеу зауытын су басу мүмкін бе? Жауаптылардың айтуынша, өндіріс орындарына ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ. Қазір аймақтардың басым бөлігінде жағдай тұрақты. Ендігі міндет тасқыннан зардап шеккен елді мекендер мен қалаларды қалпына келтіру. Су тасқыны жағдайы тұрақталған өңірлерде әкімдіктер бағалау және жобалау жұмыстарын күшейтуге тиіс. Біз зардап шеккен тұрғындардың мүмкіндігінше тезірек қалыпты өмірге қайта оралуын қамтамасыз етуіміз керек. Олжас Бектеновтің бұл міндетті шегелеп тапсыруы бекер емес. Мәселен, Ақтөбе облысының екі ауылында әлі күнге дейін көлік қатынасы жоқ. Үкімет басшысы сондай-ақ электр жарығынсыз отырған елді мекендерде жөндеу жұмыстарын тездетуді тапсырды. Зардап шеккен тұрғын үйлерді қалпына келтіру үшін тұрғындарға өтемақы берілуде. Бүгінге дейін 568 отбасына 710 миллион теңге көлемінде қаржы берілген. Ердәулет Ыбырайұлы, Айдос Меделбеков, хабар.